Армысыздар. 24 ақпанда Ресейдің Украинаға соғыс ашқанына тура 1 жыл толды. Дәл осы күн Қазақстанның ендігі жағдайы қандай болады деген ойға итермелейді. Өздеріңізбен бірге жауап іздеп көрейік. 365 күнде Киевті басып алмаған Путин енді Қазақстанға бағытталмақ. Өз сөзімен айтсақ, Ресей енді жаңа геосаяси жағдайға байланысты логистиканы басқаша дамытып, Қазақстанға, одан әрі Монголия мен Қытайға шықпақ. А в перспективе до Иркутска и Владивостока, с выходом в Казахстан, Монголию и Китай, что в том числе существенно расширит наши экономические связи с рынками Юго-Восточной Азии. Путиннің жаңа геосаясаты, жаңа логистикасы бүйірінде ашық-шашық жайылып жатқан Қазақстанға қалай әсер етпек? Бұл сұраққа жауап іздемес бұрын, әлемдегі ең ірі мемлекет басшыларының осы аптадағы тартысына тоқталып өтуге мәжбүрміз. Сонымен Украина бұл соғыста жеңілмейтін болды, бірақ жеңіске жетер күні тағы белгісіз. Өткен оқиғаларды рет-ретмен баяндайын. Өткен хабарымда Беларус президенті Александр Лукашенко ұжымдық қауіпсіздік шарт ұйымының бас хатшысы Иманғали Тасмағамбетовті алдына отырғызып қойып, Ресей мен Украина қақтығысын сырттай бақылап, қол қусырып отыра алмаймыз деп тапсырма бергенін айтқан едік. Осы әскери ұйымға биыл төрағалық жасаушы Беларус президенті Александр Лукашенкодан шыға салып, Иманғали Тасмағамбетов Ресей қорғаныс министрі Сергей Шойгумен кездесіп, Лукашенконың жоспарын пысықтады. Хочу проинформировать вас о том, что у меня состоялся на прошлой неделе визит председателя Совета коллективной безопасности президенту Беларуси Александра Григорьевича Лукашенко. Прежде всего, мы подписали план мероприятий по исполнению решение Совета коллективной безопасности ноябрьской прошлого года. ТМД аумағындағы 6 елдің әскери саяси ұйымы осылайша жоспар пішіп, Беларус аумағында Украина мен Польша шекарасына жақын жерде күзге қарай әскери жаттығу өткізуге дайындық жасап жатқан сәтте ақш президенті Джо Байден Киевтің төбесінен түсті. Анығында Польша арқылы пойызбен өткені айтылды. Байденнің бұл сапарын сенсацияға балап жатқандар да бар. Өйткені отырып тұруы қиындау 80 жастағы Джо Байден Украинаға келуін көпшілікке айтпай құпия сақтаған. Тіпті оның кемпірі де шалының бұл сапарынан хабарсыз болған. Иә, бір жыл бұрын батыс елшіліктері, оның ішінде ақштың да елшілігі Киевте кеңселерін тастап қашқан. Бір жыл бұрын әскери қуаты өте мықты деп мақтаған Ресей айналдырған бір аптаның ішінде Украинаның астанасын оңай басып алады делінген. Енді міне Киевтің орталық көшесінде Ресейдің тырнақшаның ішінде жеңімпаз президенті Путин емес, ақш президенті Байден алшаң басып жүр. Осыдан екі ай бұрын ғана Украина президенті Владимир Зеленский ақшқа барып көмек сұрағанда, ол қарсыластарына суға кетіп талғармаған сорлыдай көрінген. Енді міне оның жолы жеңіс жолы екенін ақш президенті өзі мойындап Киевте жүр. Жалпы Украинаға ақш президентінің келуі бірінші рет емес. 2008 жылы Джордж Буш Киевке ресми сапар жасаған. Бірақ Ресей-Украина соғысының бір жылдығында Джо Байденнің Киевке арнайы келуі бұл енді сөзсіз. Әлемдік саясаттың жаңа бағытын анықтайтын тарихи оқиға. Ресей басқыншыларына қасқайып қарсы тұрып жатқан Украина үшін моральдық, қаржылық, әскери, қару-жарақ тұрғысынан зор қолдау. Бұл соғыста Ресейді айыптап, Украинаға болысып жатқан Еуропадағы өркениетті 50 елдің басшыларына да үлкен қолдау. Өйткені демократиялық елдің басшыларына бұл соғысқа қаржылық, қару-жарақ жағынан қолдау көрсету оларға да оңай емес. Себебі осы соғыстың кесірінен газ бен жарық төлемақысы қымбаттап, тауар құны шарықтаған, әлеуметтік наразылығы күшейген Еуропадағы елдердің басшыларына қандай да бір шешім шығару, екі жақтың көңілін бірдей табу қиын. Оның қасында не халқымен, не қоғамдық ұйымдарымен, не зиялы қауыммен санаспайтын авторитарлы елдердің басшыларына ойына келген шешімді шығару әлде қайда оңай. Байден Киевте бар жағы 4 сағат аялдағанмен 4 мәселені ашық айтты. Біріншісі, ақш бастаған әлемдік қауымдастық енді Украинамен бірге. Екіншіден, ақш бастаған әлемдік қауымдастық енді Украинадан көмегін аямайды. Қару болсын, қаржы болсын, қажетінше береді. Үшіншіден, Ресейдің басқыншылық соғысы ешқашан жеңіске жетпейді. Төртіншіден, Украина түбінде жеңіске жетеді.
Bir жыл өтті, Киев құламады, Украина құламады, демократия құламады. Америкалықтар Украинамен бірге, әлем сіздермен бірге деді Байден. Қатыгез және әділетсіз соғыстағы жеңіс жолы әлі де алыс. Бізді қиындыққа толы күндер, айлар, жылдар күтіп тұр. Ресей Украинаны әлем картасынан өшіріп тастауды мақсат етті, бірақ Путин басқыншылық соғысында түбінде жеңіледі депті. Байденнің сапары жайында журналистерге ой бөліскен ақштың ұлттық қауіпсіздігі бойынша президент кеңесшісі. Енді осы сөздегі бізді қиындыққа толы күндер, айлар, жылдар күтіп тұр деген сөзге мән берейік. Иә, Байденнің Украинаға келуі ол Путинге көрсеткен қарсылық қана емес. Оның келуі әлемдік қауымдастық Украина соғысында бір шешімге келді. Енді екі жақты боп алаңдап отырмайды. Жеңіске жетпейінше шегінерге жеріміз жоқ дегенді білдіреді. Сөйте тұра әділдігін айту керек. Жеңіс күні жақын арада болмасын мойындап отыр. Байденнің соғыс өршіп тұрған Украинаға қорықпай келуі Путинге өте ауыр тигені оның 21 ақпанда федерация жиналысында жасаған жолдауында анық байқалды. Негізі Путин заң бойынша мұндай жолдауды жыл сайын жасауы тиіс. Былтыр айтарға ештеңесі болмады ма, үнсіз қалған. Биыл айтпасына болмады. Біріншіден, бір аптада бітпей, бір жылға созылған нәтижесіз соғысын ақтауы керек болды. Оның үстіне дәл жолдаудың алдында Киевке ақш президенті Байден келіп қыр көрсетіп тұр. Сонымен Путин 2 сағат сөйледі. Жолдауының басым бөлігінде Украинаға ашқан соғысын тәпсірледі. АҚШ, Европа елдері мен НАТО-ны жалықпай жамандады. Соғысты солар ашты. Біз сол соғысты тоқтату үшін күш қолданып жатырмыз деп ақталды. Год назад ради защиты людей на наших исторических землях, для обеспечения безопасности нашей страны, для ликвидации угрозы, которая исходила от неонацистского режима, сложившегося на Украине после переворота 2014 года, было принято решение о проведении специальной военной операции. Бірақ Украина халқымен емес, Украина билігіндегі неонацистермен соғысып жатырмыз дегенімен, осы соғыста бейбіт халықты қырып жатқанын айтпай кетті. Жалпы бір жыл ішінде осы соғыста қанша бейбіт тұрғын қаза тапқаны жайында нақты ақпарат жоқ. Мәселен, Біріккен ұлттар ұйымының дерегінше, Украинада соғыс басталғалы 8000 бейбіт тұрғын қаза тапқан. Ал Украина билігі Ресей Мариуполь қаласын қоршауға алғанда, бұл қаланың өзінде 20000 бейбіт тұрғын қаза болды дейді. Айтпақшы, Путин батыс елдері мен Украина билігінен көрген зәбірін айтып таусалмай жатқанда, оның әскері Херсон қаласын атқылап жатты. Путиннің 2 сағаттық жолдауында нақты айтылған 2 сөз болды. Оның біріншісі, Путин Ресей, АҚШ пен ядролық қаруды азайту туралы өзара келісімді уақытша тоқтататынын мәлімдеді. Не выходит из договора. Нет, а именно приостанавливает свое участие. Но прежде чем вернуться к обсуждению этого вопроса, мы должны для себя понять, на что все-таки претендуют такие страны Североатлантического альянса, как Франция и Великобритания. И как мы будем учитывать их стратегические арсеналы. То есть совокупный ударный потенциал альянса. Бұл келісім 2010 жылы жасалған болатын. Оған АҚШ-тың сол кездегі президенті Барак Обама мен Ресейдің сол уақыттағы президенті Дмитрий Медведев қол қойып, ядролық қаруды азайту туралы келіскен еді. Өткен хабарымызда Ресей бастаған бұл соғыс әлемге қандай өзгерістер алып келгенін айтқан едік. Сонда осы ядролық қаруды күшейту қаупін қайта алып келгенде назар аудардық. Өкінішке орай Путин осы ойымызды растап шықты. Негізі сұрақлап қырғиқабақ соғыс аяқталғалы әлемдегі алпауыт елдер ядролық қаруды сынаудан бас тартқанды. Путиннің жоғарыдағы келісімден уақытша болса да шығуы енді Ресей мен оған ілескен елдер үшін ядролық сынау жүргізуге сылтау болмақ. Бұл әлемді әрине алаңдатады. Путин жолдауында екпін сала айтқан екінші мәселе бізге қатысты. Яғни жаңа геосаяси жағдайға байланысты логистиканы басқаша дамытып Қазақстанға бет алуы. Бұл тақырыпты бастамас бұрын Путиннің ендігі тағдырына бір көз жүгіртіп қарап алайық. Путин енді Украинадағы соғыста жеңіске жетпейді. Бұл анық мәселе. Бірақ ол осыған дейін басып алған жерлерін сақтап қалуға тырысады. Және оны сөзсіз жеңіс санайды. Украина толық жеңіске жетсе, онда 1991 жылғы территориясын қалпына келтіреді. АҚШ пен бірігіп Мәскеуге шабуыл жасамайды. Путинді де Кремльден қуып шығуға тырыспайды. Екіншіден, Путин енді өлі-өлгенше биліктен кетпейді. Кетсе, оны Гага трибуналында сотталатынын біледі.
Ресей халқы Путинді төңкеріп те тастамайды. Өйткені ондай күш ел ішінде жоқ. Жалпы Ресей мемлекетті құрылымы федерация болғанымен, яғни әр аймақтағы билік заң жүзінде дербес көрінгенмен, іс жүзінде бар билік бір орталықта Путиннің қолында. Келесі жылы 17 наурызда Ресейде президенттік сайлау. Кешегі жолдаудан соң Путин тағы да президент болу керек деген сөз ашық айтыла бастады. Мәселен, оппозицияшыл деп әспеттелетін саясаткер, президенттік сайлауларда жеңілетін үміткердің рөлін ойнап бергіш Сергей Миронов күні кеше Ресейдің ғана емес, күллі адамзаттың болашағы үшін күресіп жатқан нағыз патриот Путинді сайлаған дұрыс деп науқанды бастап берді. Демек, кезектен тыс бола ма, өз мерзімде өте ме, Путин тағы да 6 жылға президент болуға дайын. Путин президент болса да, болмаса да, Ресей енді ұзақ уақыт жабық мемлекетке айналатынын өткен хабарымда айтып өттім. Оның үстіне Киевтен кейін АҚШ президенті Джо Байден Шығыс Еуропа елдерінде Бухарест 9-дық саммитін өткізді. Бұл 9-дыққа кіретін ксроның ықпалында болған Болгария, Румыния, Венгрия, Словакия, Чехия, Польша, Литва, Латвия және Эстония кіреді. Осы 9 елдің бәрі Украинадағы Ресей басқыншылығын айыптап отыр. Осы саммитте сөз сөйлеген Байден Путин Украинаны бейтарап ел жасағысы келді. Нәтижесінде бейтарап болып тұрып жатқан Финляндия мен Швецияны НАТО-ға қосып берді деді. Ол аз болса, Ұлыбритания премьер-министрі Украинаны НАТО-ға мүше ету керек деп шықты. Яғни Ресей батысында жатқан 9 елмен де ат құйрығын кесісуге мәжбүр болды. Ал батыс елдердің баспасөзі Путиннің 2030 жылға дейін Беларусь мемлекетін аннексиялап алу жоспарын жариялады. Кремль бұған қатысты әзірше ешқандай пікір білдірмеді, бірақ Александр Лукашенко президенттік тағы үшін Беларусь тәуелсіздігін Путинге сатып кеткені бұрыннан айтылып жүр. Бұл жабық мемлекетке айналғалы отырған Ресейге де, батыстағы көршілермен бет көріспейтіндей болған Путинге де Орталық Азияға көз тіккеннен басқа жол қалған жоқ дегенді білдіреді. Осы тұрғыдан алғанда Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаевтың Орталық Азия және Ресей деп бастама көтеріп саммит өткізгені де тегін емес. Әрине, біз жерімізді тастап Ресейден алыстап көшіп кете алмаймыз. 7000 шақырымды құрлықтағы ең үлкен шекараны жауып тастап та отыра алмаймыз. Сондықтан көршідегі жағдайды дұрыс бағамдап, есемізді жібермейтін саясат ұстануымыз қажет. Бұл мақсатта Ресейдің қысымына жалғыз қарсы тұру қиын. Орталық Азия елдерімен жұмылған жұдырықтай болуымыз шарт. Дегенмен, Ресейден түсетін бар ауыртпашылық шекарасы шектеспейтін Қырғызстан мен Өзбекстанға емес, ең алдымен бізге түсетіні анық. Сонда не істеуіміз керек? Ең бірінші Украинадан сабақ алуға жетті. Ондаған жылдар бойы Украина билігі Ресеймен шектесетін аймақтарын дамытуға күш салмады. Қырым Украина қарағанымен ол жерде Ресейдің әскери флоты тұрды. Киев Қара теңізін Ресейге жалға бергенге мәз болып жүрді. Донбасс пен Луганск облыстарын қараусыз қалдырды. Украина билігінің тең жартысы ресейшіл пиғылдағы шенеуніктер болды және түгелге жуық жемқорлыққа батты. Салыстыра қарасаңыз, осының бәрі қазір бізде де бар. Жалаңаш жатқан орыс тілінің үстемдігі жоғарғы солтүстік аймақтарға оңтүстіктегі ағайынды көшіру бағдарламасы басталғанымен оның нәтижесі айтарлықтай емес. Еліміздің төрінде бір емес 5 әскери полигон Ресейдің еншісінде. Астананың дәл түбінде Ресейдің әуе қорғаныс жүйесі тұр. Ресейдің ғарыштағы үстемдігін арттырып тұрған Байқоңыр ғарыш айлағын айтпасақ та түсінікті. Жемқорлықтың жағдайы анау. Мемлекеттік тілге келгенде ол үніміз шықпайды. Ал Ресей десе ішкен асын жерге қоятындар жетіп артылады. Да, я сказал, поддерживаю специальную военную операцию, который проводит Россия, и поддерживаю президента Путина. Вот, вы знаете, низкий поклон и огромное спасибо Российской Федерации, российскому народу, президенту Российской Федерации. Негізі біздің билік осы шетін мәселелерді шешуге Ресей Қырымды аннексиялап алғанда кірісуі керек еді. Бірақ Назарбаев жүйесі айғарап жүрді. Соңғы жылдары бірінші сыныпта Қазақ мемлекетінде Қазақ мектептерінде орыс тілі пәнін оқытпау, мемлекеттік қызметке тұратындардан мемлекеттік тілді талап ету дегендей өзгерістер жоқ емес, бар әрине. Алайда бізге теріскейдегі өңірді қазақландыруда өзгеше шапшаңдық керек. Я, бұл аймақтарды басып алуға Ресей құлықты да болмауы мүмкін. Бұл аймақтардан Қырым сияқты стратегиялық құндылық көрмеуі де мүмкін. Бірақ Кремль ақордаға қандай бір талабын өткізер кезде осындай әлсіз тұстан ұрудан тайынбайды.
Мәселен, қазір Еуропа сарапшылары батыс елдерінде әсіре ұлтшылдардың көбеюін Ресей жүргізген гибридтік ақпараттық соғыстың нәтижесі деп біледі. Ресей хакерлері ақш сайлауына қалай әсер еткені де әлемге аян. Ал Қазақстанның жетекші бұқаралық ақпарат құралдары негізінен орыс тілді. Қазақ тілді сайттар мен басылымдарға ақша салып қолдау білдіріп жатқан кәсіпкерлер жоқтың қасы. Ақпараттық кеңістіктегі Ресей үшін ашық-шашық жатқан Қазақстанға Кремльдің жоғарыда айтқандай гибридтік майдан ашуы түкке тұрмайды. Ондай майданға себеп аз емес. Батыс қауымдастығымен бет жыртысқан Путин билігіне Қазақстанның Еуропа елдерімен тығыз қарым-қатынасы ұнамайды. Ол анық. Мәселен, Қазақстанда атом электр станциясын салуда еуропалықтар жолатпауға тырысады. Сосын, алдағы жылдары ақш пен батыс компанияларымен жасалған 40 жылдық мұнай келісім шарты аяқталады. Бұл келісім шарттың мазмұны құпия. Мұнай саласындағылардың айтуынша, Назарбаев 1990 жылдары мұнай орындарын батыс компанияларына су тегін бере салған. Енді осы келісім шартты тағы да сондай жеңілдікпен созуға батыс қауымдастығы әрине күш салады. Ал қазақ билігі кеткен кемшілікті түзетуі елдің пайдасына тиетіндей шартпен келісуі тиіс. Бірақ Ресей оған мұрша бере ме? Ресейдің алдындағы біздің ең әлсіз жеріміз, біздегі ең күрделі проблема ол билік пен бұқараның бір-біріне сенімсіздігі. Бұл енді біздің ішкі проблема. Бірақ осы ішкі проблема Путин үшін оңай олжа болмақ. Байден келіп Украинаны қорғап кетті. Құдай басқа салмасын. Жаңа геосаясат жасағысы келіп отырған Путин енді бізге шүйліксе, бізді қорғайтын кім бар? Путиннің кешегі жолдауында мен осы сұраққа жауап таппадым.